Бұл вақыға өте ертеде басталды. Ең алғаш жас Ордабаевтар оны 1969 жылы байқап соңына түсті. Сол жылы әлемге тарап кеткен атақты фотокадрлардың осы Ордабаевтар отбасы жасаған болады. 1974 жылы Қаскелен ауданында адам мен мал жоғалудың факторлары тіркелді. Жергілікті тұрғындар бұның бәрі өздері деп атап кеткен қар адамның ісі деп нық сеніммен айтылды. 1995 жылы Бутаковка маңынан бір айдың ішінде 4 қой жоғалды. Бірнеше Ивановтықтар сол сұмдық көріністің куәсі болды. Қар адам қойды желкесіне көтеріп алып, тау басына асқан жылдамдықпен өрмелеп кеткен. Бұл іс құпия қызметкері Ордабаевтар отбасына тапсырылды. Қарап тұрған сияқты. Сен бар ғой, сен өзің қартайғанда ал жиын деп жүрген адамсың. Сен саған кім-кім ешкім саған қарап тұрған жоқ. Кімге керексің сен? Қойшы енді, ол саған қарап тұрған жоқ. Анаң қара. Ойбай. Ұстаңдар. Ұстаңдар, ұстаңдар, ұстаңдар. Кім екен? Кім? Кім? Сонымен бұл кісі, бұл азамат. Жұмыс орын жоқ, ұры Мырқымбаев екен. Don't move. Smokey. Oh!